Прокурорлар компанияның соңғы 6 жылдағы жұмысын тексерген, соңның нәтижесінде басшылардың салғырттығы бақылаудың төмен қаржыландырудың жеткіліксіз болуы және жұмыстың дұрыс осы баланбауынан заңсыздыққа жол берілгені белгілі болды. Енді осы қылмыстық құқық бұзушылық бойынша кінәлілер жауапқа тартылмақ. МАЭК облыс орталығын жылу, су және электр энергиясымен қамтамасыз ететін жалғыз кәсіпорын, мұнда қондырғылардың 80%-ның тозығы жеткен. Соның салдарынан соңғы кезде апаттық жағдай жиілеп, тұрғындар жарықсыз, сусыз қалып жүр.